Өңірге шетел азаматтарын жұмысқа тарту бойынша берілетін квота саны артуы мүмкін. Өйткені әсіресе көлік құрастыру саласына Ресей, Украина мен Қытайдан келіп жұмыс істеушілер көп. Ол үшін қандай ережелер сақталуы тиіс? Көші-қон басқармасының мамандары Қостанайда өткен жолда қабылдау акциясы барысында осыны түсіндірді. Ведомствоның бөлім басшысы Ринат Сыздықовтың айтуынша, өңірге жұмыс күшін тарту алдымен жергілікті атқарушы биліктің рұқсатына сәйкес жүргізілуі тиіс. Алдымен бір жылға, кейін бұл мерзім тағы да бір жылға ұзартылуы мүмкін. Евразия экономикалық одағы аясында Ресей Федерациясының азаматтары біздің елімізге визасыз келе алады. Ал бизнес-иммигрант статусын алу үшін кәсіпкерлер басқармасына бару керек. Содан кейін көші-қон орталығынан белгілі бір мерзімге дейін кәсіпкер-иммигрант статусын ала алады. Для получения статуса бизнес-иммигранта.